Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Редфайр. Бүгінгі видеода біздер 112 алмаз ваучер салып алдық. Ваучер салып алдық, короче. И Алок алдық, Джозеф алдық, Капелланың наборы бар, достар. Мына қараңыздар. Бүгінгі видеода біздер Пантера аламыз. Міне, Капелланың наборы бар. Осындай. И Джозеф бар. Мен бірақ Алокпын ойнаймын. Сосын Шани бар, Шани бар ғой. Бәріне бар ғой, бірақ үлгермей қалғандар да бар. Кеттік, Пантера қайда? 2 за 1. Осы жақтан 80 алмаз. Бір аптаға ваучер 60-60. Бүгін бір рет ваучер алсаң 100 алмаз береді екен ғой. Давай, кірші, неғып кірмей отыр? Ох, кірді. Так, купить. Купить. Ебой, мынандай беріп отыр. Скарт екеуін береді. Ебой, екі лутбокс берді, оның қасына еще питомец. Жарас кизет. Атын әлі өзгерткен жоқпыз. Скин питомец, навык, навык білемін ғой. Қазір тамағын беріп жіберейін. Ой, отыр. Уже бір эмоция ашылды. Мә, тағы тамақ бар ма? Әлі тамақ үшеуі бар, еба. Ой, достар, тамақты беріп тастақ. Мына Пантераға тоқ беріп отырық қой, тоқ. Болды, достар, тамақ бітті. Міне, достар, Пантера. Көптен күткелі өзімнің сүйікті питомец. Достар, Пантера алдық, 43 алмаз қалды. Осыдан бітіріп болғаннан кейін бір каткалар ойнап жібереміз Алокпенен. Питомец, иә, білем. Иә, көрдім. Навикті айтып тұрсың ба? Сила воображения. Мына түрі бар екен. Қазір біз Пантера алдық. Мына қызық бар ғой. Көріңіздерші. Көрдіңіздер ме? Ебой, Пантера. Алоктың қасында нәп-нәңгілдей болып тұр ғой. Алоктың қасында нәп-нәңгілдей болып тұр. Ой, ашып көрейік. Құртсам мен, достар. Заттарымды, лутбокстарымды. Ой, 4-ақ күнге түсті. Осы жолым болмайды. 4-ақ күнге түсті ғой. Так. Достар, ертең опасная игра аламыз. Қолыма ұстамаймын мен. Кеше 9 алмазды құрт жіберген соң, прикинь. Мынаның ішінде тағы зат алуға болады екен. Кім мына? Шақырып жатқан, достар, пауза. Ал, достар, жалғастыра берейік. Біз ду қойып қояйық, сөйтсе біреулер шақырып қойыпты. Шариктерді басайық, жұмыртқа ма не ана білмеймін. Қазір біздер не барса екен аламыз. Алма деп тұрмын, алмаз деп. Мынаны кіріп көрейік. Жаңа кіріп жатыр едік. Достар, кеше 500 алмаздан жасағанмын. Жасағаным деген ғой. Әзгена екеуін берді. Ертең опасная игра кетеді ғой, достар. Кешке кетеді опасная игра. Короче, екі видеоны қосып істеймін де. Қосып істеймін ғой. Екі видеоны қоса аламын. Сол екі видеоны қосып істеймін. Так, қазір біздер қайда екі за бұдан дым ала алмаймыз. Магазин бар ма? Ойбу. Пауза. Достар, айтпақшыдай, маған Нитр Н деген вызов жасаған. Ол қандай вызов десеңіздер, көк зонаның лутымен топ 1 ал дей ма, сондай дейді. Ал егер де көк зона болмаса, топ 1 ала алмаймын. Көк зона болмаса, топ 1 ала аламын, бірақ көк зона болмаса, челлендж орындалмайды ғой. Короче, мә, бірінші орында тұрған адам, еба, затқа түсіп кеткен, қараңдар. Пантера жүр артта, о, еба. Мынаның вообще бірде бір заттар жоқ қой. Пантерам жүгіріп, дайындалып алайын. Давай, пантера, істейсің бе? Қашан көрсем, достар, эмоциям жоқ болып жүреді өзімнің. Ал ертең опасная экран сатып аламыз ғой. Ай, так, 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 так. Және де біздер артынан 6000 жетонға апарғанда селфи аламыз, сосын тағы бір эмоция аламыз, ваучерден бере берсе алмаздар. Солай, короче, да, қазір көк зона Рейм нам виллаги дей ма, сода екен. Ал көк зонаға түсіп көрейік, жете алсақ. Бірақ барамыз ғой, оған шейін дым лутать етпей. Яқ, осы жаққа түссек болды бізге. Так, гоните, Рим бірдеңе бірдеңе деген. Так, алок адамдар мықтылар болса, алогымның күшін қосам, болды ғой. Ішінде көп бот бар екен, достар, ішінде боттар көп. Ал, достар, ройып кетіппін ғой. Нейтрен, мен сенің вызовыңды қабылдадым. Иә, қабылдадым енді. Осының бәрі менікі енді, басып алдым мына жақты. Достар, Алоктың очки емес қой негізі. Қараңыздаршы, Алоктың өзінің очки емес мынау. Бас, менде басқа очки бар да, соны киіп алғаным ғой. О, бірден ан 94 болып кеткен ба? Так, уже менде ан 94. Так. Давай, кеттік. Ішіне кірейік. О, 278. Так, достар, кішкене қатып жатырса, қатып жатырса, ренжімеңіздер. Мынау мына қойып қояйық та. О, үшінші орын сумка көріп тұрған соң ғой. Перезарядка жасап алайық. О, нормально мына жақта. Мен уже вызовын орындап отырмын ғой. Нейтреннің ройкес дей беремін ғой, тәте. Томпсон жатыр ғой, прикинь. Томпсон алмаймын мен. Ұнамайды маған, достар, Томпсон деген. Ай, спастолшы. Біз қазір минаны судың ішіне тастап кетейік. Ей, минаға түсіп қалмашы, қара қасқа алақ. Мынаға біреу түсіп кетсе болды, минаға түседі ғой. О, аптишка, аптишка, аптишка жатыр, аптишка. Әпше жатыр ғой, әпше. Тәпішке жатыр немесе солай. Ой, мана мына жақты оттат еткенбіз ғой. Так, біздер ертең 60 алмаз береді. И опасная игра. Е, пантера. Е, пантера. Не істеп тұрсың? Құтақандай шабақ қылып тұрсың. Менде де бойын өсіру керек сияқты. Құтақандай. Бірақ бой өспейді ғой бұның. Кәдімгідей қасымда тұрған кезде достар адам азайсын. Оңаша пауза. Ибо оттыра алған соң навсегда түсіріп алдым. Навсегда. Оттыра навсегда түсіріп алдым. Мен ана лутбокстар көп болып толтырып жинадым да. Солардың ішін ашып қойып оттыра төрт лутбокс болды да, сол ана екіншісінде түсіп кетті ғой. Так, адам көріп жүрген жоқ, мал пауза. Видео көп болып кетеді. Ал, достар, мен сіздерге қазір осы ангардың үстіне қалай міну керектігін үйрететін боламын. Бірақ барлығы білуі мүмкін оны. Осы шетіне тұрасыздар. Өстіп, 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 өстіп. Секіріп мініп кетуге болады. Міне. Осы жерден мінуге болады. Мына ұшына мінесіздер, достар, осындай ұшына мінбесеңіздер міне алмайды. Мінбейді. Тақ еткен дауыс естілсе ренжімеңіздер. Түскен кезде, достар, бүйтіп мынаның үстіне түсіңіздер осы жағымен. Неге бүйтіп түсесіздер, болды. Аңдардың үстіне солай мінуге болады. Адам көп азайып кетті. Жақсы видео көп болса бола берсін. Пантера сені зат болып кетті деп ойлап қалдым ғой. Адам деп ойлап қалдым. Достар, келесі видео бакпен өтеді. Бактар көрсетемін. Қараңыздар. Мына жақта көріп тұрсыз ба? Міне, бұл хангарды тағы да басқа жерлерде бар. Бұнда жер фактори да бар. Осындай жерге барасыздар да бүйтіп жатып аласыздар. Сізді 100% ешкім көрмейді. Егер мынаның үстіне адам мінбесе көрмейді. Ал мінсе көруі мүмкін. Бірақ анау анада мініп келе жатқан жерінен атып тастауға болады, достар. 999 пауза. Ал 999 кетті бізде. Өтірік 999 екен ғой. Ал ролик кезді сен ана комментария тым адам өлтірмедің ғой, крисовать етіп істедің ғой десеңдер, ол өйткені көк зона шетте тұр. Мына шетке ешқандай адам түскен жоқ. Пик, хотя пикте болса ол көк зона. Сонда болатын. Ой, бір. Мен сені лақтырып тастаймын. Так, шығамыз. Жарас кезет, осы видеоны сен көр. Бұл саған арналған. Және Нитренге, және Херо кезетке, және басқа біреуге. Танымаймын ол адамды. Ол айтпаймын, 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 айтпаймын. Пантера айтпаймыз ғой, оған. Айтасың, өтсе қазір сені тырнап тастаймын. Қайдасың, мында келші. Ай, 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 болдым, қолдым, айтам, айтам. Бол, достар, подписчиктер, бауырлар деп кетсең де. Ол Еркош кезетке арналған және Еркош кезет мен саған вообще мақтанып отқан ештеңем жоқ. Тек көрсеттім, алдым бірдеңе, бірдеңе деп. Ал мақтанып отқан ештеңем жоқ. Мен Пантера алғанымды көрсеттім, екі аткымды көрсеттім. Ана жақта дауыстар естіліп жатыр енді. Так, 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 атамыз. Мә, пистолет мына жаққа шейін жетеді ғой. Достар, пауза. Ал достар, жалғастыра берейік. Кім мына таңқылдатып отқан? Айбу. Так. Яқта бір адам өлді. Біз қазір пикке барамыз. Пикте адамдарды өлтіруіміз керек. Әлі нөлі өйту ғой. Мен аны шетте болған соң хотя анау. Мына хотя бы, затта болса ғой. Бимасакиде. Көк зона болса ғой. Адам өлтіретін бір кішкене не. Шетке қойып қойған ғой. Здоровье полное дейді. Так. Главный зона ол затта екен. Пикте, пикте. Пикте бір адам көрдік. Сұр картадан қызыл жанды ма, не болды? А, бәсе. Минус. Так, оның қазір шетінен барамыз. Ай, бұл адам деліп қалдым ғой. Ойбу, ана адамды өліп қалған соң ғой. Мә, хед беріп тастағаның ғой. Это просто шок. Хед беріп тастаған соң ғой басын дробовикпен. Ше, Алоктың күшін қоспай ақтатып кеттік қой мынаны. Хед қой, кәдімгідей хед. Болды, басқа жоқ. Хед. Өзім де қалай бермей қалған, қалай бергенді білмей қалдым. Мына қарашы, дирижабль неғып ұшып жүр? Ана дроп тастайды ғой. Достар, және де обновлениеден де қоян шыққан ба бірдеңе. Анауынды мықты атысып қояды екен. Бар болғаны 30 бірдеңе жанымды алды. 28 жанымды алды. 172 болды ма, жаным сондай болды, короче. Ұмытып қалдым мен. 32 адам қарап отыр ғой, еба. Батып басты ғой. Енді аяғым шықылдап отыр. Ана тұрып, тұрып тонап кеткен сияқты. Еба, машинаны жарып жарып тастапты ғой мына жақта. 3 машина жарған ғой, мынаны жарып тастаса. Жаным көрейік, апасы қылдырып тастаған шығар бірақ. Бәсе. Болды сен, өлдің. Сен қазір гранатамен өлтіремін. Бұл граната керек, қазір біреулерді өлтіреміз онымен. Мынамен жарып тастасақ болады. Оқ дәл жетті ғой. Мынаны лақтырып тастайық. Өсіпті ма, соны лақтырып. Гранатомет дейді ғой, еба. Гранатометтің оғы бар ма ішінде? О! Рахмет. Бу! Деп кетсең де. Қуып кетеміз арасын. Үйдің үстіне мініп кетемін, біреу қалап кетсе, хоп, хоп деп үйдің үстіне мініп кетуге болады. Так, қазір артқа жүреміз. Алға басамыз, хоп, хоп. Ойбу. Сөз істелмей жатыр. Мен дегенде сенің қолың, менің қолым. Мә, 19 адам қарап отыр ғой тек. Кәдімгі адамнан тез жүреді, бұрын бір жақсы. Зона қаяқта? Ешқай жақта емес екен, орталарда екен зона. Орталардың шеттері ғой. Достар, Хайрадан видео шықты, қарап кетіңдер. Бәрі қараған шығар бірақ. Деп секір, өтіп кетеміз ғой үстінен. Мынау ма? Мынадан өте алмаймын ба немен? Хоп, хоп деп өтіп кете саламыз ғой. Шымбұлақ десең де. Шымбұлаққа отыр. Шымбұлаққа барған адам. Мен Шымбұлаққа барғым келіп кетті. Мен бірақ барғым келіп кетті дейтіндей барған жоқпын ғой. Мә, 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 мә. Достар, бір адам қалыпты. Ал енді ең соңғысы мықты болуы мүмкін. Стенка алып жүрейік. Атқа майда қоятын бар стенканы. Ол сияқтар да болуы мүмкін. Барып көрейік. Так, так. Не, не, не. Не құтырып тұрмын ғой? Ойбай, оны ата алмайды екен ғой. Мә! Ройк Кезет деген челленджін орындадым. Ройк Кезет, Ройк Кезет, еба, Ройк Кезет дегенім. Короче, челленджімді орындадым. Мынандай бас киім бар ма не? Ой, бас киім шықты ғой еще, достар. Челлендж орындалды. Ал енді, достар, сіздермен боламын. Red Fire, пока-пока, чау.